Ал Маңғыстау облысында менингит ауруы тіркелген жоқ. Аймақтың бас дәрігері әлеуметтік желіге тарап кеткен ақпараттың жалған екенін айтады. Облыстағы ауруханалардың бірде-бірінде менингококк инфекциясын жұқтырған азаматтар тіркелмеген. Жұқпалы аурудың өршуіне ылғалдау райының әсері мол. Ал Маңғыстауда күннің ысуы мен желдің күшейетінін ескерсек, алаңдауға еш негіз жоқ, дейді денсаулық сақтау басқармасының басшысы. Соңғы 2 жылда облыста бұл дертпен бірде бір адам ауырмаған. Ал 2016 жылы 2, 2015 жылы 11 тұрғын ауруханаға түсіп емделіп шыққан. Менингококк инфекциясына қарсы вакцина тегін медициналық қызмет тізіміне енбегендіктен өңір аталған екпені сатып алмаған. Өзінің студенті Алматы қаласында оқыған, қазатыкада ол 24 май күні сол менингит жұқпа ауруына сол жерде қайтыс болған ол рас. Бірақ біздің өңірде, біздің Маңғыстау облысында ондай жағдай тіркелген жоқ. Кеш қазір бізде ауылды қалалық ауруханалардың бәрі түгел дайын. Қоғамдық департамент ұйымымен екі жақ облыстық денсаулық сақтау басқармасы біз штаб құрдық, және де біздің мамандар, бас мамандар дәрігерлердің бәрін құлақтандыру жасап, бәрі түгел оқыту менен семинарларын өткіздік. Бүгінгі таңда егер тіркелген жағдайда бұндай індет, біздің облысымыздың қай ауруханасы болсын, барлығы түгел дайында.